Кентау қаласында қала күніне орай мекемелердің арасында футболдан жарыс өтті. Оған 13 команда қатысты. Мұндағы мақсат мекеме қызметкерлерінің тек жұмыспен ғана шектелмей, салауатты өмір салтын ұстануға шақыру. Күнге созылған турнирге шақырдың барлық мекеме қызметкерлері қатысты. Алдымен жеребе тасталып, командалар 3 топқа бөлінді. Осыдан кейін әр команда өзара жеңіске жетуге тырысты. Қызықты тартысты өтіп атыр. Бұның барлығы еліміздің, қаламыздың болашағы, денсаулықтың кепілі. Спорт ардагерлер мен жастар құрамасы арасындағы бәсеке тартысқа толы болды. Себебі аға буынға қарап өскелең жастарда спортқа өстенеді. Өздерінің орта жасқа келгендеріне қарамастан жастармен өткен ойында Кентаудың ардагер футболшылары шапшаңдық танытты. Мына бүгін әкімшіліктің қолдауымен кіші футболдан футбол жарысы өткізіп жатыр. Біз ардагер Кентаудың бұрынғы ардагер командасының атынан ойнап жатырмыз. Ойын өте қызықты, тартысты, жақсы өтіп жатыр. Ойын бар жерде жеңіс те, жеңіліс те бар. Дәстүрлі спорт сайысында өзара үш топқа бөлінген жігіттердің арасынан топта жарып озып шыққан Мерей командасы болды. Ал екінші орынды Динамо командасы еншілесе, Пирамида командасы үшінші орынды місе тұтты. Жеңімпаз топқа кубок табысталды. Кентау қаласынан Саттар Есімбеков, Олжас Байтов, оңтүстік ақпарат.